Бүгін қазақстандықтар ел президентін сайлап жатыр. Әр азамат өз таңдауын жасап, конституциялық құқығын жүзеге асырады. Елімізде және шет елдерде жергілікті уақытпен таңғы сағат 7-ден бастап сайлау учаскелері ашылды. Олардың саяси науқанға әзірлігі жайында әріптесім Қорған Төреғожа баяндайды. Кешірім өтінеміз, бұл сюжетті хабарымыздың барысында міндетті түрде көрсететін боламыз. Ал дәл қазір Нұр-Сұлтан қаласында халық өз таңдауын жасап дауыс беру одан әрі жалғасуда. Сайлау учаскесінен әріптесім Жасын Біркенов бізбен қазір тікелей байланысқа шығуға дайын. Жасын, сөз кезегі өзіңізде. Марал, тағы да қайырлы таң. Дәл қазір 138 сайлау учаскесіне Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин де келді. Өзінің азаматтық таңдауын жасауға дауыс берген. Қазір үкімет басшысы өзінің кезегін күтіп тұр бұл жерде. Оның алдында басқа да азаматтар келіп, қазір бюллетен алмақша. Айтып кету керек, бұл нөмірі 138-ші сайлау учаскесінде 2999 дауыс беруші тіркелген екен. Олардың жетеуі бүгін туған күн иесі. Тағы да 20 шақты сайлаушы алғаш рет өзінің бұл жерде азаматтық таңдауын жасайтын болады. Қазір міне Асқар Мамин дауыс беру жәшігіне өзінің бюллетенін салып жатыр. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Міне үкімет басшысы да өзінің азаматтық таңдауын жасады. Марал, енді міне алдағы сағаттарда біз осы қаланы аралап, басқа да сайлау учаскелеріне барып, саяси процесті бақылайтын боламыз. Сондықтан әлде де алдағы сағаттарда міндетті түрде тікелей эфирге шығамын, Марал. Ақпаратыңызға рахмет, Жасын. Сізден жаңалық күтеміз.